ортаға Түркістан қаласынан келген Қажымұқан Абзалов шығады. Қажымұқан талантты ағын, бірақ осы көптен жол дейінбей кішкене шегініңкіреп жүреді, бүгін ортаға шығып тұр. Қажымұқанмен айтысатын ақын алашқа әйгілі Қарағандының серісі Дидар Қамиев. Атақ
бақыт қажымұқан аттасын деп алдында мақтанасың ел қауымның. Әлемнің 30 елін аралаған мұң айтпасып бір еді оғланудың. Сені де қажымұқан деп атапты атанан түссін деп сол жолға бір күн. Сен бірақ Шымкенттен шықпай қалдың, арасында арғауыл бергі ауылдың. Қолыңа домбыр ұстап ақын болсын, ауыр тасын көтермей қолға кірдің. Шымкентте айтыс болса қана шықтың, намысын деген кезде қорғауылдың. Жүрсіннің жарысына қатыстан деп шығыпсың тұңғыш рет жолға бұл күн. Құрдас жанау мен сонда түсінбедім, жолымен келесің сен сонда кімнің. Атаңа атың ғана ұқсаған ба, кеулімге түсірмей ме ол да кірдің. Әлемнің 30 елін көрмек түгіл, Тараздың қақпасынан үгәгәй зорға кірдің. Сенің кіндей жезде жоқ біз байқұста. Мынағанда байқамай кіріп кеттім, жоқ едім жазда қыста күзгі айтыста. Дейсің бе жұрт әлемге барып жатыр, ал мені облыстан ағып жатыр. Айтысқа шықпайсың деп маған айтпа, айтатын адам арғы жағымда отыр. Шақырса шықпайтындай бәлем бар ма, бәрібір ақын бауырың бабында тұр. Сен айтқан қажымұқан қыпшақ еді, атағы бар әлемге мәлім батыр. Көп қыпшақты әлемге әйгілеткен қажымұқанның ерлігі толып жатыр. Дүние алма кезек демейді ме сол дүние жүкеңе ауып жатыр. Енді бір қажымұқанды әйгілету төрдегі бір қапшықтың қолында тұр. Алтын гүл өлем сөздің келе екен ғой, оны мен айтысатын сен екен ғой. Апамыздың анасы қайтыс болды, өткен жыл өмір деген сол екен ғой. Алланың дегеніне амал бар ма, адамның барар жері көр екен ғой. Апамның орнына өзім шықтым, шіркіннің жүрген жері төр екен ғой. Тек қана қажымұқандар толтыратын алтын гүлдің орны кең екен ғой. Қаратаудың қасында білінбей тұр, әйтпесе әжептеуір дәу екен ғой. Таразда қонағына құрмет қылып жерге бір қаратпайтын жер екен ғой. Аяқ асты қосылған баласында аяқ асты қылмайтын ел екен ғой. Тосыннан тосылсам да тосылмаған өзімде әжептеуір ер екен ғой. Қысқасы бұл айтыстың тізімінде жоқ жерден қосылғандар жоқ екен ғой. Ойда жоқта топ етіп төрден шыққан Тоқаевтан кейінгі мен екен ғой. Одақ бір айтысына шығарып ем. Онсыз
30 жылда зорға шықтым. Сонда да отырмын ба кінәлі бұл. Жұттүгіл жүген мені танымайды, бұл бала өз қайда тұрады деп. Қазылар да таңғалып тұрған шығар, қайдан тауып алдыңдар мынаны деп. Қазіргі қоғамдағы өзгерістер ойламаппын бағанда жұғады деп. Әйтпесе 30 жаста кім ойлаған жүгенге алғаш рет шығады деп. Осындай оқиғалар көбейді ғой, 30 жылда болатын бір әңгір елді. Қылып отырып, ақыры не болатын құдай білсін, замендердің заманы туып отырып. Ассалаумағалейкум Тараз елі, бүгін мен кешегіге ұлы көпір. Алтын күн отырарда, отырғанда ұрар ем ғой, маған да шапалақ торып отыр. Өршіне Шымкенттен келіп тұрмын, айтқызбай ақ оны ел біліп отыр. Қарсылас Қарағанды өңірінен Қамиев Дидар деген ұлым отыр. Құрдастардың айтысы қызық болады, құларымды кішкене түріп отыр. Менің білгім келгені бұл айтыста бүйрегін қайсымызға бұрып отыр. Маржанбылдың құдайы көршісі мен Нұрсұлтанның көршісі шығып отыр. Қаққан кегің, жолыма құра көрме қаққан менің. Өзіңе сор болады деген қазақ, жыланның басып кетсен жатқан менің. Ауыр-ауыр сөйлейтін болғысың ғой, немені бесігімнен баққан бедің. Ойында бірдеңенің буы бар ғой. Е, айтпақшы алтын домбыра айтысында кеудеңе үлкен медал таққан бедің. Айтыстың ақтаңгері атандым ғой. Біз айтпай ақ біледі ол ақпар делің. Көтер алмай тұрғаным сол атақпа, сөзіңді өзіңе сай шақтар медің. Медалді қазылардың бір алмаған, додада шаңғылатын шаққан жерін. Тіпті алмаған Аманжол Әлтайыпта айтыстың бағындырған атпал белін. Ал енді армансыз бір көсілігейсің, медал тағып шіренген мақтау елім. Жездесінің жүрем деп жетегінде ағадан асып кеткен ақтан келім бай. Қақан кеше,
Қажымұқан атаң бұған тұр дәлел боп. Өмірінің соңында медаль сатып, оңтүстікте нан таппай күн көрер ме? Қырандай шыңға шықсам отырсың ау, жардағы жабалақтай күндеген боп. Аман жолда төсіне ілмеген деп, алдын орар ойым жоқ жүрген жанмын, ағамның соңын ерсем шын бедел деп. Айбекпен айтыссаң да айтасың ба, қонысбай да бұл сыйды білмеген деп. Медальді аужекеңнің өзі тақты, айтыста топ жарған соң жүлдегер боп. Қайта бұған шын қуанды, желкенің үмітіңнің үрлеген деп. Жұрттың бәрі сен құсап ойлар болса, бұл қоғам кетпеу керек ілгер өрлеп. Ахметжан қазда отбау керек, әзімбеттер бұл жерге кірмеген деп. Бегарыстар съезге бармау керек, Қаныбек президентке кірмеген деп. Әр заманның өз құрмет, өз сыйы бар, шайырлар дәл осылай жүрмеген бет. Жамбылда қара жаяу өткен жоқ қой, Сүйінбай су жерлеймен жүрмеген де. Ағайым мынау мені жеңсем дейді, сазайын берсем дейді. Қойдың да бір арманы болады деуші, қасқырдың жылағанын көрсем дейді. Отызға кеп бір медаль тағып едім, жұрттан бұрын ақ қойдың төрсен дейді. Осы елдің момышұлы бауыржанын, батыр десе қалайша ел сенбейді. Батырын тірісінде ал алмаған сенсеңде сенбесең сенсеңбейді. Ол атты бірақ оған халық берген марапат атағыңа қол сермейді. Ал бұл болса медальді өлең қылып сахнада иегі кемсеңдейді. Батырлық пен ақындық жүректегі кеудедегі медальмен өлшенбейді. Жуалмай жүр. Кешегі бес баланың қасіретінен жүректегі қайғымын тыналмай жүр. Балаларын қараусыз қалдырыпты деген ойдан кейбіреу шыға алмай жүр. Қараңғыда қалдырып балаларын жетсіп жүр дейді екен бұлар қайбір. Айтқан мұңзарын менді айтайын, қарашаның жартайы тым оңбай жүр. Айлығын жеткіз алмай ата-аналар балаға дұрыс көңіл бұралмай жүр. Екі жақтап тапқаның баласының шайлығынан киімге жыр алмай жүр. Ал осыны ойлайтын төкейлерін қарындарын көтеріп жүр алмай жүр. Айтып ет депутаттар, зар жылап шулады ғой олардай бір. Мемлекеттен миллион алса дағы, оған бола көңілдері жұбанбай жүр. Кеше 16 мың бұларға жетектеген, ханымның сөзі ойдан шыға алмай жүр. Әйтеуір қарашаға сенген қойдың күйсегені аса бір, күйсегенге аса бір қуанбай жүр. Жамбылдар халық менің шын атым деп, артында сөз қалдырған ұрандай бір.
халық қалаулылары ал бүгінгі халықтың қалағанын қыла алмай жүр. Халық менің шынатым демек түгіл, өз берген уәдесінде тұра алмай жүр. Өзгені қайдан қосын жарылқасын, өздері кім екенін біле алмай жүр. Біздің біраз медбике
сендер жақтан бірінші сендерге де тию керек. Ең бірінші сендерге білім керек, сосын Мейірбекеге мейір керек. Ол үшін паралатын басшыларым адалдық пен заңға бас ию керек. Бас емесе жаңағы ыстық суды содан кейін литрлеп жию керек. Кроватта қауырған балақ емес, креслодағы құйрыққа құю керек. Ақшалам деп ойлады, метіркесін жиып ап келсе болды. Керісінше әйелдер көше кезіп күніге аңдығаны кеңсе болды. Сүйтсек оны опаңай бермейді екен, соңынан 4-5 бала ерсе болды. Үйімді тінтейді екен комиссия кеп, көп балалы аналар көнсе болды. Кепедегі тауықты санақ қалып, көрдік қой үйімді де өлшегенді. 21 тиында бермейді екен, үйінде қотыр ешкі көрсе болды. Мен отырып үкіметтен үміт үзбей, әйтеуір сол тізімге енсе болды. Енді олар елбасыға сөз келтірмей, 21 мың теңгесін бөлсе болды. 22-ші ғасырға өтіп кетпей, 21-ші ғасырда берсе болды. Біз осылай жоғалттық мейірді де, біз осылай тоналттық пейілді де. Жаңағы 5 баланы айтып кеттің, көріп тұр қалық оның күйін міне. Өтініш баспанасыз қалдырмаңдар, жағы боп кетеді қиын міне. Әр қазақ баспаналы болсын дейміз, мәселені қалдырма кейінгіге. Әйтпесе Құдай сақта талай қазақ үйде жатып айналды үйіндіге. Дидар мені дұшпан қып білмесін деп, қасқыр қойды ойлайды күндесін деп. Жаңағы бір сөзіне өкпелеме айтқан жоқпын, медалді ілмесін деп. Қайда мен досым болып ескертіп ем, қасымызда тәкаппар болып жүрмесін деп. Ондай кеуде ешқашан қаға көрме, осыны ескертейін шын досым болып. Осыны ескерттім ғой шын досым болып. Кеудесіне тағылған бір медалі жүрегінің ішіне кірмесін деп. Ауырдыңдар, ауруды емдеуден жаңылдыңдар. Осыдан 10 күн бұрын өздеріңде киік қырған атымен танылдыңдар. Даламның сәні болған жүз киікке жан-жақтан қару алып жабылдыңдар. Мүйізін қырқып алып байқұстардың өлігін 10 күн іздеп сабылдыңдар. Айтпай ақ қояйын деп ем, мен осыны өздерің құйрықты айтып қағындыңдар. Осы мәселенің жеті не болып жатыр, қандай бір жауап берші қами дидар. Құйрықтың клизмасы шешілді ғой, киіктің мүйіздерін бағындыңдар. Алдыңнан әрбір жайды кез қыла.
жоқпын. Сөз таптым деп өзіңді мәз қыласың. Ал өлімі қайтадан қайталанып, тағы да жумасын деп көзді жасың. Салқырттықтан сақтандым деп айтып ем, жанашыған досыңды жазғырасың. Балалардың жағдайына бейжай қарап, өзіңше менен атың доздырасың. Шымкент кінәл емес деп негіз оған, біздің жаққа мәселені тез бұрасың. Бетбақтағы қырылған кейіпті айтып, бет бақтырмай бет алды сөз қуасың. Жазақ жазықсыздар жазасын тарт демес пе, сот алдында мойындап өз кінәсін. Аямай айыппұлды салды үкімет, оған неге жүйкеңді тоздырасың? Әйтеуір сөзден жеңіліп қалмау үшін әңгімені басқаға тез бұрасың. Дәл сендей әумесерді көзге көрген жоқпын. Бас десе құлақты айтып уәж қыласың. Адам мен жануарды салыстырып, жібекті өз алдыңды жез қыласың. Бөпеңнің қырылғанын айтып тұрсам, бөкеннің қырылғанын сөз қыласың. Тәгидәгін, тәгидәгін, көз ашылып құнды жырдан, дүниеге қарайтын дүрбі қылған. Мақта өлең айтқан деп жоғарыға, кей адамдар жағынбас қалды жылдан. Ол кезде мадақ жырды кім айтпады, өттік қой зауалы көп түрлі жылдан. Жәкем жағымпаз жалтақ емес, намазбен өткен адам бұл ғұмырдан. Осы күні басырып бастығына, көбейді пенде көп дүние үшін мұңғы бұлған. Көкемнің көңіліне жақпайтау деп, кейбіреу намазында қылды құрбан. Кремілде отқанында намаз кіріп, Жамбыл Жәкем құлаға шымбұрылған. Жалтақ болса қазағыла салар еді, атам бірақ аяққа тілді бұрған. Сталиннің темірдей тәртіп емес, Құдайдың бұйрығына құлды құрған. Әгейдәгін, әгейдәгін. Жүрсек деп Жамбыл салған жолмен дара, біз келдік айтыс дейтін керуен дала. Бірінші рет келгенде жарылыс боп, кеудемізге тұнып ет шермен нала. Екінші рет еркелеп келіп тұрмыз, таразын орын беріп төрден дара. Үшінші жұлдызында төртінші айдың, жиналыпты кіл сөзге мерген бала. Жұдырықтай жұмылып бес саусағын, алталаш бас бармақпен берген баға. Жеті жүрей отырған бұл айтыста, жетінші боп шықтық ау елден дара. Жамбыл деген тізімде мемлекеттің, сегізінші аймақ боп енген дала. Қарағанды дейтұғын мен боламын, тоғызыншы регионнан келген бала. Ағайын осымен көріскенше аман боп тұр, ақынның жанашыры сендер ғана. Он аудандан құрылған облыста, орнымыздан кетейіп онмен ғана. Әгейгәгін, әгейгәгін. Жатқан жоқ бұл мекенге бекерге кеп, Тарасым сенің орның екен бөлеп, Жамбылын қазағымның жырға қостық, қандығын бастап алған мекенге кеп,
шамамның келгенінше айтыстым ғой апамның орнына төтендегем. Ағайын өздеріңе мың рахмет, отырдың өз балаңдай көтермедеп. Мен әзірге сіздермен қоштасайын, ойламаймын финалға өтенбедеп. Одан соң дидармен де қоштасайын, менен көрі шығатын шетелге көп. Жүгіңе қош бол деуге қорқып тұрмын, тағы да 30 жылға келемедеп. Жақсыма? Қазылар, Құлдар Қамиев Қарағанды. Айсыстың ақтанғары Дидар Қамиев. Құрылғай оған, кетіші бай. Қазымға Қамзан, Қырстан.